он екі жасқа толған балаларға арналған армысыз қымбатты телекөрермен маңғыстау телеарнасының тікелей эфирінде әдеттегідей төулетіңіз бағдарламасы өз жұмысын бастайды сәрсенбінің сәтті күні түскі сағат 12.00 түскі астарын отырған көрерменге астарыңыз дәмді болсын дейміз бүгінгі тақырыпты айтпас бұрын мына бір өлең жолдарына кезек берейін барлығыңа тіледім мың бір тілек тәуірімді қайтемін күлбілтелеп мың тілегім жердегі дос жараңға ал біреуі айрықша өзің етек. менің жаным ашық бәріңізге Келеберің берің бөгелмей дәлізіме кірбің болса көңілде жуып шайып сала келің жақсы бір әніңізге осы бір әдемі өлең жолдарын арнаған сегіз қырлы талант иесі ерекен құрабаев бүгінгі студиямыздың қонағы қымбатты көрермен таныс болыңыздар ақын Қарахмет. сазгер сатирик ә, маңғыстауға белгілі ә, ақынымыз ағамыз студияда көп рахмет аға алтын уақытыңызды бөліп бүгінгі эфирімізге келіп ыыы ә, келісіміңізді бергеніңізгеб алтын уақытым бүгін басқа нәрсеге арналған енді сіз шырғасң келіп тұрмын р өзімнің туған телевидением ғой деп бәрекелді бұл енді ыыы ә, сәт түскен сұхбат болып тұр иә алдағы уақытта осыдан бір ыы бір жыл бұрын немесе бір жылға жетпес бұрын шығармашылық жеке кешіңізді туралы сөйлесіп көпшілікке шығармашылығыңыз туралы ақпарат берген болатынбыз бүгінгі таңда ерекен аға қайда жүр ә, не бітіріп жатыр хабар алып қояйықшы деп иә хабар алып қояйықшы деген мақсатта шақырған болатынбыз еленгеннің Құрынген өз өзі жақсы ғой өзі бір дүние аум алдымен денсаулығыңыз көңіл күйіңіз жақсы ма жақсы сол соның арқасы ғой келіп отырғаным шығармашылық кешіңіз жақсы өтті ғой иә сы бір жыл бір жыл бұрын өтті жақсы өтті жақсы абайдың сарайында өтті иә немен айналысып жатырсыз ой, енді тағы бір біздер мына үйде жатқаннан кейін тапсырыспен кітаптар жазамыз mm -hmm. ә, біреулерден тапсырысқа бірдеңе түседі солар жазамыз сосын ана жақында осы ақшымұра ауылының энциклопедиялық кітабын бітіріп баспаға тапсырдым бәрекелді төрт жүз беттік енді шамам келгенше ауылдың әрісі мен берісін қамтыған сияқты болдым дегенмен қалып та қояды бұл үлк, үлкен бір өзімше енді жұрттың бағасын жұрт береді ғой өзімше бір үлкен шаруа бітірдім деп есептеймін соны кішкене басымды демалтып жүрмін қазір жақсы енді бүгінгі үм, ақын келіп отырғаннан кейін оның ішінде елдің арасында әзіл қой жан ретінде өзіңізді қалжыңдарыңызды халық жақсы көреді дұрыс айтасыз сүйіп тыңдап отырады ұйып тыңдап отырады енді осы орайда сұрағымыз келеді мынау еңбек жолыңызды осыған дейінгі өмір жолыңыз баяныңызды айтып өттік қой десе де қырық жасқадан кейін осы әдебиетке бет бұрып талай әндер мен өлеңдер жарыққа шығып жатты осылардың қатары қазіргі таңда толасып толып жатыр ма кешегі шығармашылық кеш дейміз ғой кешегі болғанмен бір жыл уақыт өте келіпті көрерменнің қошеметін сол кезде сұраған жоқпыз енді сіз дайындық алдында келдіңіз ғой қалай халық қабылда алды бұйырса екі жылдан кейін жетпіс жаса халық жақсы қабылдаған шығар себебі мен жаңағы жарнама беріп те үлгере алмадық иә yeah. сонда да абайдың сарайы үлкен сарай ғой адам қол сұрап келді соның өзі соның өзіне менің мерейім өсіп мәз болдым ойлап жүретін едім ешкім келмейтін шығар төрт бес адам отыратын шығар ана жерде мына жерде, жерде деп Үмі. ол енді біздің қала кішкентай қала ғой ана шетінен айқайласаң мына шетінен шетіне естіліп жатады солы халық естіген ғой сосын жанашырлар бар танитындар бар көз көргендері бар барлығы келіп мәз болып бір көңілім бір көтеріліп қалды ол хабардан кейін ал көрерменнің не ойлағанын мен енді оны сол жақсы көргеннен келген шығар артынан біреулер естімей қалдық деп енді ол кино емес қой жаңағы көрермендердің сұрауы бойынша деп қайта қоятын тағы да өмір етсе тағы да бола жатады тағы да әндеріміз шығып жатыр тағы да кітаптарымыз шығып жатыр адам жалқаулықты жеңе білу керек та негізінде жазушы деген болмасын жалпы творчество шығармашылық адамы өзімнің арам оймы ол ешкім ешкімге айтпай жүрген қанша жасқа келсе де әлі бүгінгі таңның жаңағы проблемасы дейміз ғой өзін таба алмай жүрген адамдар көп дұрыс айтасыз сіз ә, біздің мына телеарнада ә, инженер қызметінен бастап иә әртүрлі жаңа ә, өзің айтып отырсың ғой мен телевидениеге мына ә, ә, жалпы шығармашылыққа қырықтан кейін алжыған жасымда келдім деп те да? ол мысалы қарап отырсаң тарихтар тарихтың қойнауына бір шыңғылып қайтсаң руслан мен людмиланы пушкин он жасында жазған мхм егерде мен 17 жасымда бастап кетсем қайтер едім деймін да онда әбіштердің қасында жүретін шығармын кешегі қадырекеңдердің қасында деп өзім енді ішкі бір адам пенде болғансоң ойлайсың ғой сөйтіп оған енді ар жағында жаңағы орыстардың бір мақалы бар ғой мы предполагаем бог располагает дейді ар жағында құдайдың өзінің жазуы өзінің соған әкеліп тұрған шығар сосын басқа мамандықта жүрдік біз темір терсектің маңында сол енді менің айтатыным Бұл өз кезегінде жаңағы тағдырдың қалауымен деп айтамыз ба немесе жоқ ар жаңда бір адам... замир, ар жағында адамда бір кішкентай бірдеңе болып тұр ғой тамшы енді қарап отырсам менің жаңағ ар жақ бер жағын тексеріп атырады ғой бір сен қалай нағашыларым мақтанып жатады мен нағашыларым мына кенже ежемен бізден келіп жатыр деп сөйтеді сосын енді біздің өзіміздің жарлар жары дейтін де бір үлкен мемлекет қой да бір государство жары дейтін ойлап қараған адам көп жары көп па тары көп па дейді жарының тү түйе қарағаны бір үйд олтырады дейді көптігін айтып отыр ғой енді көбі ішінен бір шығады ғой бірдеңелер сол енді өзіміздің ауылдың да үлесі болуы мүмкін ол енді бір жаңағы қадыр мырзалиев айтқан адам, дүниенің ең басты жұмбағы адам деп та бір адам деген бір түсініп болмайтын нәрсе ғой адамды адам, да адам еш уақытта зерттеп болған жоқ әлі біреу балшықтан шықты біреу маймылдан шықты деп қанша менеткенмен соның кәдімгі нақты кәдімгі бі, бір мөрін басып тұжырымын айтқан ешкім жоқ адам мынадан шықты деп мына mm -hmm. жазған кезде әдебиетке адам қанша жасында келсе де ешқандай ә, шектеу жоқ оның не бітіретінінде не жазатында не қалдыратында деген бір сұхбатыңызда и yeah, yeah. екен хабарласқан көрермен бар енді бірден хабарласып жатыр мүмкін танып да та жатқан шығар қымбатты көрермен тікелей эфирдесіз

мына еекең туралы мен бір жақсы жағынан айтамын енді адал еңбегі үкіметке снді ғой азда кішкене үлес қосты зейнеткерлікке екеуміз бірдей шықтық әрбір неде телевиорде көрсетіатыр азғантай болса да үшін шін марапаттаатыр марапаттап мхм оны көріп отырмын ғой енді енді менің тілейтінім нракне оны ала берсін берсе соны ала берсін дену болын аа ғасыаында аман болсын саған да денсаулық тілеймін азат көп рахмет аға патштуықт туықтхмбірге қдық қой екеуміз иә күнделікті біздің тұрақты көрермен әрбір хабарымызға тақырыбымызға жүрегі ақ адамдар бұл ағ адамдар хабарласып өзінің тілектерін ұсыныстарын айтып отырады көп рахмет тұрақты көрермен бейжай қарамай отыр ғой енді сізді көргеннен кейін н ә, анда санда р сарбаздарда көремін <laughs> жақсы енді жаңаы марапат демекші ә, алдымен жа, сұрағымды жалғастырып кетейін әдебиетке қанша жаста келгеніңіз ыыы ә, маңызды емес басты не қалдыру дедіңіз енді бүгінгі таңда қандай кітаптар жазып жатырсыз ә, жаңағы сұрағымды қайталайын алдыңызға тағы бір кітап алып келген екенсіз ә, бұл енді бір, бір екі үш жылдай болды шыққанына ол mm -hmm. мен қазір әдеби шығармашылығым тағы бір ана балаларға арналған бір жинақ жи... дайындап жатырмын алла қаласа сосын енді мен балаларға шалдарға деп көп бөлмеймін ауыл әңгімелері болып кетеді да ішінде бала да араласып кетеді болып соқбақбаевтың әңгімелері сияқты мысалы бөліп алып деп мынау шалдарға арналған мынау арналған деп онда тек қана балаға арналып кетсе мәз болмайды оның ішінде кейіпкерлер бәрі бір бірімен -бір біте қайнасып жатуы керек та ол тұр енді ол кеше ғана ауылдардан тапсырма келіп қалды енді ақшұмыраудың тоқсан жылдығын атып өтті жақында шебір ауылдың кітабын бітірдім бәрі оңай зат емес сол кішкене ана нем өесіп қалды да өзімнің шығармашылығым енді бір алла қаласа отырып ғұмыр берсе тағы та бір сол балаларға арналған жинағым шығарғым келеді сосын әндерім бар еді әндерімнің енді саны бар қазір бір өзім ойлаймын да қазір бір соны жинақ қылып шығарып тастасам ертең екі үш күннен кейін бір тағы бір ән та шығаруым керек кішкене кідіре тұрайыншы бір енді бес алты жыл құдай берсе ғұмыр соған yeah. so дейін де тағы да ән шығаратын шығармын кеудемде жаным болса соларды mm -hmm. бәрін қосып бір шығарар кейбір ішкі шығар ойым айтады ей шығарып қойсашы оны да шығара жатарсың деп деп сөйтеді оны сон тән тәнай болып тұрмын да қай жағын айтарымд білмей адам дейтін өзі сынап сияқты нәрсе ғой кейде көңіл шін таңертең жатқанда құрсыншы деп бәріне қол сілтіп одан да бір бір мынау көшеде тал суаратын мекемелер бар ғой жүретін соларға жұмыс істеп кеткім келеді да ой рахат адамдармен әңгімелесіп адам дейтін жаңа айттым ғой ба, жұмбақ нәрсе деп түске дейін былай түске дейін олай болып отырасың әсіресе ол творчество адамдарында көп болады сондай жағдай иә енді мен өзімді бір құдіреті сондай бір тек бір калеямен қатқан адаммын деп есептемеймін жаңағы өзімді үм. Үм. енді өлең деген тумайды жайшылықта дейді қайшылықта туады қайшылықта туады сізге бір өлең шығаруға шабыт алуға белгілі бір ситуация белгілі бір ол былай ғой енді үнемі қайшылық үнемі революция үнемі соғыс керек деп айта алмаймын өлең шығару үшін ол а, бір біріншіден көңіл күй керек сосын mm -hmm. идея керек дейді бір бір баяғыда осы телевидение жасап жүргенде журналист қыздар болды ғой анаргүл жексенбайқызы дейтін солар майра боранбай солар отырады да не жазып жатырсыз бірдеңе жазып жатырсыз мен бәлен жайлы десем ағат сіз тек идеяңызды айтып тастайсыз біреу идеяңызды ұрлап кетеді ғой деп сөйтейді да ең бастысы адамда идея болу керек тақырып табу керек жаңа терсін талғат атшыбаев айтқан жаңағы деп отыра қалып да өлең жазамын деген, дегенге деген, ол ек деген, жаңағы әбедке сияқты нәрсе емес ол дейтін бір келіп қалады бір қиял келіп қалады ой келіп қалады мысалы бір ауылға барғанда есіме түседі баяғы ескі ауылжаңа теріс жағадан көшіп келген жылдары бір мына шайырдың ар жағында күмірә дейтін қыстақта жертөледе отырғанбыз қарасам сол жертөленің несі тұр да әлі үм. ол дейтін қайда алпыс жылдан асып кетті оған соны жаңағыны ойлаймын да со олақта үйіміз төрт қоламыз түгел бәріміз түгелміз әкеміз де шешеміз де ағамыз да бәрі жеңгеміз түгел сол сол еске түскенде барып оқ бір жертөле туралы өлең жазу керек еді дейсің да идея керек та ең басты бірінші ол бір дұрыс идея болу керек бір жұртқа ой салатындай әлтек анау тұрған бидайды комбайнмен жинайды деп жаза беруге болады болмаса жаңағы аспанға қараймын жұлдыз санаймын деп сағат сайын бір ән шығара беруге болады бірақ адамға қалу керек та ол әнің сенің мағыасы болу керек мәніәри ой саларлық дүние болу керек дейсіз тапсырыспен немесе ұсыныспен болады болады мен өтірік айтып не қылайын деп тапсырыспен енді жұмыс істеп жүрген соң тірі адам болғаннан кейін өзекті адам болғаннан кейін нан жеуң керек қой аздап үкіметтің беретін жүз мың пенсиясы ол той садақадан ауыспайды барып тойға барып отырасың бес мың берейін деп отырасың қарасаң анау он мың беріп отырады анадан мен кеммін <fessiz> yeah, ә, ба деп ұялып намыстанып кетіп он мың бересің бірақ екі той үш кейін уже пенсияңның арты көріне бастайды иә хабарласып желіде күтіп тұрған көрермен бар тікелей эфирдесіз қымбатты көрермен ба ба аға

керемет мұхит дейтін адам ғой жақсы көретін әдебиетте әдебиет жақсы көреді өзі uh де -huh. ақын жанды адам uh -huh. осы жаңағы тапсырыс дедік ұсыныс дедік осы сізге ә, ән жаздыратын немесе өлең жаздыратын жандардың қатары жас ерекшеліктерін айтып өтесіздер ме сіздің өлеңдеріңіз көпшілікке түсінікті ме ол адам жасына қарамайтын нәрсе шығар енді ол мхм ар жағында өзінің творчестволық бір нең болу керек қой берілген жазу стилі ол оларда тапсырыс беретін адамда жынды емес қой көшеден ұстап алып любой адамға кез келген адамға тапсырыс бермейді ғой иә мынау көрініп жүргенсің эфирден көрінеміз ана жерден көрінеміз әндеріміз бар сосын бір шығарып бере қойшы дейді сосын шығарып бергеннен кейін бірдеңе дәм айтып отырасың ұяласың да жаңағы құрсын бәлен деп жаңағы бағасын кесіп тастамағанмен бірдеңе берсе берсе екен деп өнерді сатпаймыз бірақ бағалау керек иә бірақ жаңағ кейбіреулер айтады не ала дорбаң алдыңа түсіп жүр ма деп құрдастарым ойнап мхм қазір енді рын нарықтық экономика емес қой қазір марапат мерейді өсіреді деп жатыр жаңағы белгі деп жатыр жаңа құрметтеп көрсетіп жатыр деп азат ағамыз ой білдірді бағаланып жүр ме еңбегіңіз иә иә әйтеуір құр қалдырма ден мерекелерде жалбыратып алғыс хатын беріп жатады мектептер беріп жатады шақырып балдарңыз қолдан салған суреттерін соның өзі маған құрмет белгісі орденнен артық мысалы балдардың өзінің жанынан шығарып берген өзінің кәдімгі жүрегімен берген нелері көп жастармен кездесу өткізетін едіңіз осыған дейін қазіргі таңда шақырып жүр ме Өш... шақырады шақырады тақырыптар қалай болады Ө, жастарға не айтасыз жастарға қазір бірдеңе деп айту қою қиын бізді қазір қазір жастардың форматы бөлек қой и yeah. біз мысалы мына соткаге дейін баяғы қолмен бұрайтын телефоннан бастап бәрін көріп келжатырмыз ғой ол балдар мына соткадан басқа ештеңе көрген жоқ оларға бірдеңе деп айту да қиын олардың енді заман солай олар дейтін мына ұзақ мұхтар әуезовтің мысалы әбекеңнің әбіш кекілбаевтың шығармаларын оқуға олардың шыдамы жетпейді олар ана құрттай тик ток бар ғой соған үйреніп қалған да уже олардың форматын өзгерте алмайсың оларға сол жобада бір шығармалар дайындап баруың керек та жаңағысосо сол сол деңгейде сұрақ қойып солардың сұрағына сол деңгейде жауап беріп отыруым керек та сосын енді оларды ақылсыз деп айта алмаймын елдің ішінде бар ғой ақылды балдар бар ғой сұрақ қойып жатады мысалы апайлар деп берсе де қойып жатады ниеті қола балдар бар жақсы жақсы тіпті дым деп себебі мен өзім мысалы бала кезімде біздің жақсы кітап оқыдық бірдеңе қылдық бүйттік бүйттік деп айтып жатады ғой біздің класстада мысалы кітап десе бақай жыбырламайтын жігіттер болды біздің заманымыздың өзіне радио мен телевизор жоқ ой ол дейтін адамның қазір бірақ енді мына кітап жағының әдебиет жағының бәрін ақсап тұрған енді оны мен бәрі тек керемет деп айта алмаймын себебі қазір кітап оқымайды балдар себебі оның ата анасы оқымайды бәрін бірдей кінәлау қиын енді оқитын балдар бар тілі кеш шығып жатқан балалар бар иә сол сол жазу жазғызып сөйлемейді дейді мен көзбен көріп жүрген балдармым бір сөйлемейді тардай балар жақсы енді ыы ә, қазіргі жастар деп қалдыңыз ғой тілін табу керек деп жатырсыз сіз енді ә, сатирик ретінде көп ортада әзіліңіз жарасып мм керемет қалжыңдатып жүреді екенсіз осы орайда қазіргі жастарға әзіліңіз өте ме зілі бар әзілдерді жастар түсіне ме иә жастардың әзілі болғанда қазір қазіргі мына сатираның несін аренасын жаулап тұрған бұл квн қазіргі мм тез тауып айту тез yeah, ә yeah. тездету жаңағы айтып отырмын ғой тек жаңағы жылдамдық қоянның түкіргендей тек тырқ тырқ еткізіп бірдеңелер сондайларды шығарады да жаңағыдай ал біздің форматымыз оған келіспейді бірақ қайткен күнде майстр еп соған келтіреміз да біз ана баланың форматына да м hmm. тырысу керек қой енді жаңағы бір адамның жаңағы талап талап салса бір адамның алмайтын несі жоқ бір нағыз соған деп құрсыншы депетпесе жаңағы ниетің қола болмай бір нетсең болмаса онда қай жоқ мен менің қолымнан келмейді ау деп mm -hmm. бірақ енді көбінесе балдардың көңілін қимайсың алдыңа келіп тұрғанда жақсы квнге mm -hmm. сұрайды аналар сұрайды бірақ мейтамды, бізің мен айтамын біздің формат келмейді мен ауыл әзілдерін жинаймын ауылдардағы мына ауылдардың кәдімгі мына шалдардың баяғы айтқан мысалы mm -hmm. жақында бір сондайларды естіп жинап келіп жіберемін де ол ана айтқан адам маған ұзақ қылып айтады да мен бірақ оны балдарға қып қысқа қылып жіберемн біреу мысалы бір жиені нағашысының үйіне қонаққа баратын көрінеді сосын нағашы бір жұматтау адам ғой деймін жаңағы бірақ енді ниеті қо ай жиенжан келіп жатсың ғой енді отырсаң мал сабаған бар дейтін көрінеді да сонда жиені айтатын отырмақты түгілі шынтақтап жатқан жоқпыз ба деп енді мал жарата бер деген сөз ғой ар жағында жарататын иә сөйтіп мысалы соны соны айтқанда ұзақ қылып жатады бірде сөйтіп барып аттан түсіп деп жаңағы баяғыдай айтатыны жоқ қазір оны айтуға болмайды оны балдарға ол балдарға шыдамы жетпейді бірден оған тез тез айттас жаңаыдай тез тез айтып тек қысқа нұсқаа көбінесе ауылдың заман талабы ғой қазір сот көбінесе ауылдың балдары мен қаланың балдарынан мысалы әдебиетші шығады жазушы шығады деп дәм етпеймін көбінесе мына ол балдар енді асфальтта туған балдар ғой олардан олардан бизнесмен шығуы мүмкін жақсы білмеймін жазушы ақын шығады деп ал бірақ ауылдан шығып қаладан шығып жазып жазып жүрген балдар бар журналист балдар бар тым жақсы болады олар себебі олар шалдардың қасында көп жүреді иә yeah. кім екенін айтпай ақ өзі біліп отған шығар көріп отырса mm -hmm. ана екі баланың ортасындағы шал бала болады екі шалдың ортасындағы бала дана болады дейтін халық сөзі бар ғой mm -hmm. ауылдарда мысалы ана ауылдың балдары бар кіпкішкентай төрттегі сол кілең кемпір шалдың қасында болғандар кемпір шалдың заргондарымен сөйлегенде жатқызып тастайды ғой сені жалпы айтып атқаным ғой деп қаланың ата әжесінің қасында өскен бала ол бөлек ол жаңағыдай ол пластиковый терезеден басқа ештеңе көрген жоқ демек туған жердің топырағы да жалаң аяқ сол сол ауыл ауыл мына ауыл мен даланы тауды көрмей балада ешқандай жаңағыдай процесс болмайды баланың ілгеріта сосын бала ойнамай ештеңе болмайды былтыр мен бір жаңағы жолымы үсіп бурабай жаққа барып келдім дан неге сонда астанадан шығып алып бар енді автобуспен жүресің ғой немен таксимен жолда ауылдардың үстінен өтеміз ғой ойнап жүрген бала жоқ қой hmm. ауылдар тұр тіршілік нышаны жоқ сияқты ауылда әдемі әдемі жерлері бар көрсететінде кәдімгі ол жақта енді жер жанаты ғой енді бурабайдың солтүстік бет hmm. жақсы уақытта бардық қой біздер сонда ойнап жүрген бала жоқ жаның дейтін жабырқап қалады ғой баланың ішінде ойнамай баланың ішінде арыстаны шықпай ол бала еш уақытта дамымайды <ган> оны сен он жерден десадқа бере бер он жерде жаңағы ментальный арифметикаға бере бер ол бар математик бола алмайды ал бізде бір сондай әдет бар баланы үш жастан бастап ғылымға бірдеңеге нетіп жеті жасқа келгенде академик қылғысы келеді да ол болмайды деймін вообще yeah. yeah. ол дейтін бір ден дұрыс емес адамдардың жасап жатқан нәрсесі мен айтқанды тікесін айтайын <ган> оқулықтарды күрлен күрделендір давай басқа сұрақ қойшы кетіп бара жатырмыз иә yeah, бала тәрбиесі дедіңіз ондағы қазір балалардың жетілуі дамуы кітаптағы оқулық да айтып өттісіз ғой енді ол маңызды өзекті тақырып деп ойлаймын айтып өтуі де керек әуендерге келсек сазгерлік ә, бар болғаны жеті нотадан бір біріне ұқсамайтын әндерді шығару ой ол жеті нота болғанымен ол дейтін жаңағы мына неде алгоритм дейтін бар ғой мысалы қазір цифрландыру жүйесі жүріп жатыр ғой мысалы mm -hmm. бір мен бір сымның бойыменен бәленбай миллион канал жүріп жатады бір сымның бойымен баяғыда совет үкіметінің уақытында бір сымның бойымен бір хабар келіп тұратын еді ғо болды нә стойка москва дейтін нән жәшік бар сегіз адам болып зорға көтеріп қоясың тек тыңдайтының бір хабар болды көріп көріп. Mm -hmm. Дек, Бо ал қазір сен мынадай кішкентай мынадай неменен міне мынауменен тіпті мынау мынауменен қаншама көріп отырып сөйлесіп соның бәрі жиіліктің арқасы ғой цифрлық жүйеи сол сияқты мына саз әуеннде де бұл да бір сипырлы жүйе сияқты бірақ қалыптасқан нәрсе де сондай жеті онтаменен мысалы бетховендер мысалы бетховнді мен ар жақтан бармай ақ қояйыншы біреулер ренжіп қалармын өзіміздің қазақта жоқ па деп қазақтың нелері бар ғой шедеврлері бар ғой құрманғазы мысалы ешқандай несі жоқ ең болмаса тіпті төрт класстық білімі де жоқ шығар сол кісілердің қаншама дүниелер қалдырған да мысалы әуен дейтін негізінде шексіз нәрсе бірақ енді әннің әнге ұқсап кетуі болады қайткен күнде де мен мысалы бір әнді шығарып алсам бірінші келіншегіме тыңдатамын бірдеңеге ұқсамаймы ма деп сосын жан жаққа таратып әркімдерге о, неге шығармастан бұрын да қайткен күнде де әннің иірімдері бірден келіп кетеді қайткенде де сосын ыңғайсанасың ертең құрсын айқай болып анау ұқсатып жіберсін деп бетіңді біреу шиеде қылса жұрттың көзінше сосын мына қайырхан дейтін інім бар мысалы шеерде тұратын ды жақта сол жіберем жігіттерге жіберемін солар үнемі немен жүретін адамдар да музыкальный адамдар солар мысалы ой анау жері әнеңге ұқсап кетіпті деп сразу айтады ғой саған сәл кішкене бір нотаны битіп жібер деп шаблонға салып жібереді олар тек айтсаң болды өзің миындағы а бауыржан омаровтың кітабында бар ғой еске сақтайтын адамдарды бір суреттейтін бар бауыржан омаровтың басына диктофон қойып алған деп көргенін ұмытпайды естігенін ұмытпайтын адамдар сол әуен жөнінде айтатын әуен дейтін жалпы бір ол бір ерекше нәрсе ғой бір түннің ішінде келеді жақсы әуендер сосын ал мына композиторлар бар екен әуел әуен шығарып алады да сосын сөздейді соған оны о да бір құдайдың берген қасиетіи ал мен мысалы сөзсіз әуен шығара алмаймын есын кім айтатын еді өлең шығарып жатқанда әуені еріп келіп отырады деп А сосын бұның бір несі бар өзгелерде қалай екенін білмеймін мысалы жататын уақытта күшті әуен келеді ғой бір қайда барсаң атам екен деген сияқты мысалы иә yeah, иә yeah. ой таңертең деп жатып қаласың ғой таңертең қырсаң нөл ғой тіпті тіпт бір тұлсым -тіп -тіп күш пе бұның ар жағында әлде адамның бір өзінің ыыы жай күйі тыныштанғанда жаны тынышталғанда келетін бір шабыт па оны немен байланыстырасыз оны білмеймін оны бір басқа психолог психологтар деп түсінайтпаса мен мен оған бас ақынсыз ғой ендій түсінік келген жоқ па деген мен ондай немен айналысып жүрген жоқпын адам жаңағы мен біреуден сұрайтын көрінеді сіз өзіңіздің жазғандарыңызды оқисыз ба деп сонда айтты деп еді мен оқушы емеспін жазушымын ғой деп сол тағы қоятындарың болса қоя бер сұрақтарыңды осы ақын жазушылар бір бірімен кездескенде мысалы бүгін жиынға барасыздар иә қандай тақырыптарды қозғайсыздар ақын жазушы журналистер жиналған жерде қандай әңгіме болады егер де ол дұрыс журналист дұрыс кәдімгі өнердің дұрыс әдебиеттің соңында жүрген адам болса онда тақырып көп өзіне өзі кәдімгі орыстар айтады по маслу деп өзі тек жүйесін тауып әңгімелер шыға береді ол жерде ал так былай орта жолдан қосылып жаңағы күшеніп әдебиетші болып жүргендерге оларға қиындау болады енді хабарласқан ыыы көрермендер толассыз н қымбатты көрермен кешірім өтемін байланыс ыы көтермей қалыппын ғой ерекен аға қош келдіңіз шығармашылығыңыз арта берсін аға сіздің өзіңізге ұқсаған шәкіртіңіз бар ма дейді шәкірт тәрбиелеп жүрсіз ба кітаптарыңызды әңгімелеріңізді жарыққа шығаруға жергілікті мекемелер кәсіпкерлер қолдау көрсетіп көмегін тигізді ме шәкірт жөнінде айтып кетейін бұл енді жаңаы менен композиторға үйретіп ақындықты номаса жаңағы композиторлықты үйретіп ақын қылдым немесе үйретіп композитор қылдым дегенді естіген жоқпын мен маған да сол сияқты бірақ енді мен мынадай шығарып келіп едім мына жерін бүтейін деп пе едім мынау қалай деп сұрайтын балалар бар енді кәсіпкерлер көмектеседі бәрі солардың арқасы апо сенің арқаң дейтін ән бар сол сияқты да самат мұсабаев көмектеседі сұңғат деген жігіт көмектесті асылбек жолдыбаев дейтін бала көмектесті бірақ енді қайта қайта сұрап баруға бет жоқ та бізде жаңағы нұрлан мұсаев дейтін інім айтатын еді бетіме бетон қойып барып сұрамасам солай айтқан ұятта енді сұрай берген бірақ сұрап барсаң береді енді көмектеседі ә, көмектесіп жатады бәрі елде болса ерін кетеді дейді ғой өзіміздің ауылдың балдары тағы мына шетпеде тағы бала бар айдос деген бала бар ақжан ола да бір дискілерін шығаруына көмектесті адам hmm. күні адаммен ғой жалпы сен қанша құдіреті болсаң қадыр мырзалиев айтады сен жаңа қанша дарынды бола бер қанша құдірет бола бер дейді да сен біраз белгілі бір уақытқа дейін біреулердің тасасында жүресің дейді да бір үлкен адамдардың сондай дарындылардың қасында жүресің hmm. дейді да солардың көлеңкесінде өмір сүруіңе тура келеді деп сөйді hmm. сол сияқты нәрсе ғой бұл дейтін қазір ө, көп жерде шеберлік сақап деген жанданып жатыр адам білгенімен бөліседі иә үйрену білгеніңді үйрету дейд. дейді тренинг дейді ғой тренинг өтеді иә енді мен, мен, мен бір бес алты тренингке қатыстым бірақ менің форматым болмады ғой ештеңе түсінбедім сосын бір екі жерге барғанымда қазақ қазақтар отырмыз орысша жүргізді да бір сосын ар жағында енді ұлтшылдық емес бір нацистік емес бір көңіліңе қаяу түсіп қалады да е қапқара қап қара қазақтың көз қап қара мен балдар отырғанға алдыңа шығып алып өзі де қазақ сүйрейді тіпті бір келіспейтін нәрсе да менің бір тіпті жүрегіме тиетін нәрселер да жаңағы ой құрсын анау қалай деп та да. сосын барамын жаңағы бәтуасы жоқ көп нететіндер болады енді ойлы жігіттер бар ғой өйткені санжар керімбай оның оныкыне отыра бергің келеді иә ә, сосын бірақ одан отыра бергенде бір бірдеңе алып қалуың керек қой одан ә мен мысалы санжардан үлкенмін ғой мен мысалы бәрін білемін деп айта алмаймын бірақ санжардан көп нәрсені өткенде неттім еттім. неге барғанда мына қаныштың кітабының жаңағы ғылыми майдан дейтін кітабының тұсаукесері болды оның ішінде мен естімеген адамдардың фамилияларын естідім жаңағы кімнің сосын алтек мысалы біз абайды оқыған біз абайды оқыдық кейінгі абайды оқыған ал мысалы омаржалил ол абайды оқымағандарға қызық та оның айтқаны маған қызық емес мысалы ол көбінесе абай мен шәкәрімді айтады иә сосын барып сосын бір көп нәрсеге мен қалатыным түсінсін түсінбесін адамдар жинап алады е болмаса бір белгілі бір мекеменің несімен жиналып барады жаңағы жаңағы сияқты кетіп кетіп кетеді бір шалдар шығып келжатады ой күшті айтты күшті айтты дейді не айты десең дым білмейді да адам бір ана жерден тренингтен бірдеңе алу үшін не болмаса бір мастер класс дейді ғой сондай бірдеңені үйрену үшін ілгері қарай тірілігің үшін барасың ғой енді көп жағдайда көп сөзлік көп та оны мен айта аламын любой жерде өзіңе керек нәрсеге бар да керек иә әр жерге жиынға бара беретін жандарға де мен гүл өсіруші болсам мына гүлді қалай өсіру жөнінде тренингке баруым керек та мысалы иә ал мен де трактор адайтын болсам ана гүл өсіретін несіне баратын болсам маған ол бір қарама қайшы болып тұрады да тірлігім жақсы көрерменнің тағы бір сұрағына кезек берейік алпыс төрт тоқсан төрт сәлеметсіз бе ерекен аға қош келдіңіз сізді көрмегелі көп болды ғой кітаптарыңыз жарыққа шығып бүгінгі таңда жастар оқиды ма жалпы ақын болу қаншалықты оңай дейді бұл құдай берген талант па мағана басынан бастап айтып отырмын ғой адам жаңа қосылып жатқан көрермен шығар алпыс төрт тоқсан төрт қымбатты көрермен байланысқа шығыңыз тікелей эфирге нөмір экран төменгі жағында орналасқан хабарласып сұрақ қоюыңызға болады хабарласады балдар хабарласады м енді ана көбінесе жұртшылық дейтін көбі бір жаңағыдай тик ток сияқты нәрселерге құмар ғой сосын менің әзілдерімді әндерімд кейбіреулере ұнайтын шығар кейбіреулер еститін шығар жалпы жалпы жастар көп хабарласады маған м кітабымды сұрайдыиә тілге жеңіл жүрекке сосын өлең дегеннің өзі бір үнемі жылау қарғау сілеу ондай болмау керек қой yeah. өлең дейтін мысалы саған сенің жан дүниеңе бір рахат сыйлап сені бір демалдыру керек кішкене да сол үшін жазу керек қой mm -hmm. елдің бәрі махамбет емес қой махамбеттің дәуреніндей дәурен жоқ мысалы. Mm -hmm. Патриоттыған патриоттық әндер дейміз иә ол болады енді yeah, ол mm -hmm. жастардың жаңағы несін мұқалтпау үшін да жаңағы рухын көтеру үшін рухын көтеру үшін ондай болады ол онсыз да болмайды онда оны да шығару керек ал бірақ білмеймін енді жаңағы тек баяғы аман да, тек амангелді менен исатайдың киносындағыдай тек алып ұшып мен мен едім деп иә қазірг балдар оған қызықпайды да қазір дейтін заман тіпті тоқсан градусқа бұрылып кетті ғой әлеуметтік желіде белсендісіз бе иә yeah, фейзбукқа өлеңдерімді қоямын оқимын сосын өзім оқитын адамдарым бар бірақ ана бір бәдуәсіз бір нелерді талқылап жатады ғой жаңағы өсің нелерде жаңағы бір әлеуметтік желінің бір жаман жері әдепсіздік көп орын алған көбінеде ондайларға көп нетпеймін hmm. жауап та бермеймін м жауап беруге тұрмайды да сосын екіншіден өзіңнің жүйкеңе әсер етеді да жаңағылар демек ә. ақпаратты қа, қабылдау үшін де саралап ғой әрине міндетті түрде ол керек дейсіз иә керек бірақ Ағамдар керек әлеуметтік желісіз де болмайды себебі үкіметтік халықтың несін құн, нететін халықтың керегіне жарайтын бір қазір баспасөздер жоқ қой yeah. иә тек қана біздің маңғыстау газеті шығады бізде қазір о оған, оған ол түгел мысалы бүткіл жұртшылықтың тілегін қанағаттандыра алмайды бір газет екіншіден сосын екіншіден ол биліктің газеті ол көп жаңағы бұл колеядан шығып кетпейді ол жаңағы өзінің бір белгілі өзінің несімен жазады олар сондықтан әлеуметтік желі кезек келеді мысалы мен үйімнің алдында ағаш су ішпейат ата атама күн ысып кетіп мен анаған жазып жіберсем ол әсер етеді қайткен күнде анаған ана қорықпайтын шығар бірақ сонда да келіп суарып кетеді да келіп сол үшін керек та маған әлеуметтік желі керек негізінде әлеуметтік желіде көбіне ыыі жарыққа шыққан өлеңдеріңізді жазып отырасыз дегенмен де мынау халықтың арасындағы мәселелер болатын болса ыыы сізден бір ұсыныс жасап осыны бір мәселе қылып көтеріп парақшаңда ыы жариялап жіберші болады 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 ондай болады сізді мені белгілеп жүреді кейде сұрамай осының осының бетін көп оқиды ғой деген ұқсатып та мысалы көбіне бізде көбі тұрмыстық жағдай ғой енді адамдардың риза болмай жататыны су келмей жатады біздің қалада су тапшы мысалы бір жақында түріктің киносын көрдім көріп отырсам жаңа бір кемпір да бір немересі крандағы суды ағзып кеткен ғой соны бар суды тоқтатып айтып жатыр да біздің қалада су тапшы деп та соны әркімде сондай сондай не болса жаңағыдай біздің қалада та бәлендей суды расходтамау керек электро счетчик шығып жақсы болды ғой суды есептейтін онан басқа су шашып төгу көп болды ғой біздің қалада демек әркім өз қазанындағ қайнасын дейсіз әрине әрине әлеуметтік желі керек қайткен күнде де адам керегін іздеген нәрсесін тауып ал қатты кетуге де болмайды енді ар жағында бір тіпті бәрін етпей ақ қой адамдығын сақтап тұру керек қой адамдық өзіңнің адамдық ненен шығып кетуге болмайды ғой бізде жаңа бір мына інілеріміздің қарындастарымыз кейде бір жайсыз әңгімелер айтып сөйтіп жатады да ол қарның ашады да соларға оларға бірдеңе десең ол сенің ақылыңды тыңдау тыңдамау неғайбыл оың қоғамда мәселе көп аға бірақд толғандыратын көбірек ойлайтын ай әттеген ай осыны былай жасағанда халық соны түсінсе ғой деген секілді енді қазір бірінші орында қоғамды толғандыратын нәрсе бұл тек қазақтың қазақ болып қалуы болып тұр да қазақтың тілі болып тұр да бірінші қалғаны маған жаңағы ғана анау шықпай қалғаны мынау шықпай қалғаны mm -hmm. сосын енді керек қой ел болғаннан кейін саған бәрі керек үлкен үйге не керек болса кішіге сол керек деген mm -hmm. бізге де сол керек mm -hmm. ана мысалы америка жасап жатыр ма ананы оны неге біз жасамаймыз mm -hmm. ол біздің өзіміз кем ба өткенде мысалы мына атом электр станциясын салып жатыр сала берсін жақсы свет жетпей жатыр деп жатыр ғой енді бірақ соны неге біздің балдар салмайды деген ой келіп тұрады да неге анау салу керек оны ей енді заман тыныш оқулығы алдында бір шет жоқ магистратура мағет, бітірген докторантура бітірген адамдар бар ғалым дейін десең екінің бірі ғалым магистратура бітір қалайша біз бір аэсті өзіміз сала алмаймыз деген нетеді де ой келіп тұрады да сондай тек аэс емес кез келген нәрсеге ондай сұрақ келіп тұрады неге ананың жасаған неге енді сотовыйды мен жасамаймын біздің балдар неге жасамайды м біздің балдар жаңағы тек майма болып стода жасап тек сонымен нан тауып жүре берек бір адамға бір сондай ойлар келеді да балдар бар балдар талантты балдар бар ал оны енді ол барлығы қайтып келмейді ғой елге шетелде оқиды сол жақта қалып қояды ол шетелді де көркейтіп жатқан шамалы шетел шетел дегенмен де бір өткенде қытайда жиырма бес күн жатып келген бір мен құрдасым бар еді соның баласы айтады аға деп сөйтейді да қытай адам біратын ел екен дейді не десем айтады бәрі бар дейді жаныңа керектің тіп не керек түгел бар дейді да тек жай жайбарақаттық жоқ дейді да рахат өмір жоқ дейді да біздегідей тып тыныш ал адам адамның жаны тыныш болмаған жерде саған не керек ол электромобиль тіршілікке керек шығар енді ол озық технология бәрін технократтық ел боламыз деп ілгері қарай талпыну керек деп жатыр ғой жұрттың ол болу керек бәрі де бірақ жүректе тыныштық ода керек демек елде қазіргі күнде елеп бағалап қадірлеу керек дейсіз ғой иә мм түнере бермей жақсы мемлекет біз Жа бір жақсы бір жақсы еліміз ғой біз негізінде жайбарақат жан жақтағыларды көріп отырғанда кішкене бір шүкіршілік етемі иә геосаяси yeah. жағдайларды ахуалдарды ескере дейсіз иә аға енді әні көңілдің ажары деп дейбай... ойлаймыз ғой сіз келгеннен кейін ыы әндеріңізге тоқталмай өту ұят болар бізге сын болар әдемі әуезді әңге кезек берейік қаратау дейсің ғой қаратау назарларыңызда арнамыздан ауыспаңыздар

ей жалыныай еріксізден беймаза күйгенесің Ақмыш ақмышкөге жеңсем сай ұлы бауым қарасай сенен сұлу жер бар ма ей маңғыстаудың Ақмыш ақмышкөге жеңсем сай 都等我言吧。 н енді ғана қосылған көрерменге ә, қайырлы күн тілейміз бүгінгі енді тақырыбымыз белгілі студиямыздың қонағы қазақстан жазушылар одағының мүшесі ә, ақын сазгер ерекен аға қорабаев аға енді тамаша әнге ә, кезек беріп бір сусындап қалдық бүгінгі таңда жаңағы сазгерлікті ары қарай жалғастырып 54 төртке жуық бар екен иә әндеріңіз жалпы кеше санағанда елу төрт сияқты болып елу төрт сияқты бердіхан бердіхан бар ғ әнмен сол әнің бір есебін берші маған деп сөйдеді ғой бір сені бір жерге өткіземіз ба дейді не екенін айтпай ақ қояйын енді анау иә болашақт меншісінде дейсіз ғой мына әндеріңізді ең бірінші болып тыңдайтын көп шырқалатын ол әрине өз үйіңіз екен оны тыңдарманы алғашқы болып отанасы апамыз жаңағы ары қарай өлеңнің өміршеңдігі дейміз оны ары қарай ыыы хит болып кетуі деп жатамыз ғой иә иә кімге байланысты әнші бағын ма әлде сазгердің әнші ғой әнші әнге де қарайды ғой енді ән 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 нашар болса бәрібір mm -hmm. бәрі mm -hmm. бір біріне байланысты нәрселер ғой мхм бәрі бір біріне жындасып тұру керек қой мң біздің ауылда бір кемпір айтып отырадын біріне бірі сәйкес ыпылайық біріне бірін қимай не болайық деп өлең айтып отыратын еді соған ұсап біріне бірі сәйкес келу керек қой апамыз математик десе де yeah. әніңізге баға беретін алдымен соның алдынан көңілден шығатын әсияқты <laughs> енді мен келіншегімді қайдан мақтайын отырып алып математик енді сабағын беріп тыныш жүрген көп мұғалімнің бірі мхм жиырма бірінші мектепте математикаға түсінген адам есепке түсінген адам нағыз математик болса ковалевскай айтыпты ғой мен математик болмасам ақын да болмас едім деп байланыс міндетті түрде болады дейсіз бәрі творчестволық нәрсе ғой бірақ мен өзім есептен қақпаймын көп шығарамын бірақ есепті бір мектепте ешкімге күнім салмай шығарып жүрдім бірақ реакциям жоқ та тез шығара алмаймын әркім әртүрлі ғой ойлау қабілеті мысалы шахмат ойнап жатады жұрт де мен де екеуі де гроссмейстер күшті шахматтың комбинацияларын түгел біледі біреу ұтып тұр ғой да ол значит жаңағы реакцияға байланысты реакция Құхы. десе де талай жылдан үйлесімде математик сазгер болыпиә өзіміздің тіршілігіміз енді бәрекелді көз тимесін енді мына әндеме деген кітабыңызды алып келіпсіз жалпы иә ән шыққанда жарыққа келгенде оның орындаушысы көз алдыңызда тұратын шығар әлде ол жоқ әртүрлі әншілерге беріп қарайсың ғой мен менің әнімді көбінесе орындайтын марат сапаров деген бала иә соған беремін ол кейде ұялады да аға сенің әндеріңнің бәрін мен айтамын ұят болар деп Мен де жаңағы соқырдың танитын білетін екі көз деген содан басқа соны ән менің әндерімнің табиғаты сол сол әншіге келіп тұратын сияқты болады себебі мен көбін жаңағы неге шығарамын халық халықтық платформа сақтап шығарамын ғой сосын ол қазіргі жастардың көп несіне бара бермейді жаңағы қазірг жастарғ иә қалғамына... қуантқан ағам айтады ғой вано қуантқан ағам yeah. біздің әнімізді жұрт айтпайтын көрінеді себебі біздің әніміз билеуге келмейтін көрінеді деп сол сияқты билеу келетін ән бар тыңдайтын ән бар ойл ән бар ойсыз ән бар тек жаңағы тарсылдатып самар соғып қойып айта беруге де болады мысалы әнді бірақ ел тыңдап ішіне бір сөзі ғой негізінде керек сөз а оның Үм. сол енді әндеме кітабыңызға келетін болсақ әндеме деген үш жыл бұрын жарыққа шықты ішіндегі бір өлеңді де оқу керек шығар енді оқы деп алсаң оқимын ғой әндеме деген бұл мынадай кітап жұрттың бәрі алып болған шығар енді Ү. қайта қайта мақтанып көрсете береді деп отқан шығар кейбіреулер бұл әндеме деген өлеңдер жинаған ішінде арнауларым біреудің туған күніне шығарған таңертең жаңағы сабрадай айтады ғой күніге бір екі куплет өлең шығарып тұрмасаң өлең гимнастикасы деп та таңертең сол сияқты таңертең мен фейсбукты ашып қараймын а деп бүгін кімнің туған күні екен деп енді маған таң атпай идея келмейді ғой өлең шығара қоятын а замираның туған күні ма ой замираға бір өлең шығарып жіберейінші деп екі куплет шығарамын замира да мәз болады өзім де мәз боламын сонымен шаруа біте бастайды сол сияқты ғой соның ішіне сол арнауларым да бар біреулер айтып еді жаңағы менен былай поэман поэзияны екеуін араластырып каша қылып оныда бір не бұзылып кетеді ғой деп та жаңағы жүйесі өлеңнің чистый поэзия тұрған жоқ па деп ой енді кете берсін да ода жүректен шыққан нәрсе ғой арнауларды айтамын да ішінде мына облыстағы таныстарыма танитын адамдарға түгел өнердің маңында жүрген адамдарға өнерді болмасын былай ағайындарға бәріне екі үш куплет өлең жазып берген жақсы ғой енді бірақ өріп бірат онда нетіп тұрады айтулы не орай қазір енді мынау ғаламторға интернетке жаза салады бірден өлеңдер жинақты шыға келеді ғой осы айда і салып қою іздегенде табыла кететін осындай бір жүйелі жұмысқа кірісіп жатқан жоқсыз ба жоқ жоқ мен өлеңдерімді көбінесе салып қоямын бірфейбукке ғой иә фейсбукқа фейсбук сосын мына в общем әлеуметтік қандай желі бар бәріне салып қоямын инстаграмға да салып қоямын вк ға да салып қоямын контактге вконтакт ол бәрі тек қана біреулер айтады вконтакт деген жастардікі ғой дейді мен жастардікі шалдардыікі дейтін әлеуметтік желі жоқ деп сөйтедім әркім оны керегіне жаратсын деп шығарып отыр оны мына телеграм каналдар бар мысалытелг мысалы әнді мысалы саған жіберу үшін телеграм каналға жіберсем ешқандай форматы мұзылмастан әп әдемі болып барады ватсап қайткен күнде де жеп қояды mm -hmm. mm -hmm. оның өзінің шегі бар да мысалы mm -hmm. Mm -hmm. сол енді әлеуметтік желіні деп алдында айтып кеттік қой жыр енді оны қайта қайта mm -hmm. айта береміз мынау енді әндеме әндеме деген бұл бір шайырда бұлақ бар енді қазіргінесін білмеймін біз енді оны біреулер айтады біз енді жаңағы жазба сызба әді, не көп жоқ қой енді бізге ауыздан ауызға жететін әдебиет қой mm -hmm. кезінде жаңағы сылдырлап аққанда сондай бір әуен шығып көрінеді да негізінде қашаған атын суарған бұлақ мынау осы күнге ағып жатыр мен бала кезімде ағып жатқан бір мұхитқа болу керек астында жердің астында мұхиттың көзінен шығып жатқан болу керек тап таза сулы қазір райса апай бар соның ені қазір борис ағай солар қазір соның басында өздерінің кәсіптерін жасап отыр әндеме деген жері бар содағы мынау бұлақтың аты әндеме деген соң соған бойынша кітабымның атын, атын қойғанмын ғой әндеме деп мм қатысы жоқпын зыға қыға деген ақындардың көп өлеңдері болатын болатынсзй мен мен ана қырықтан кейін жазғаннан кейін зық емес кәдімгі замираға керек па замир деп жазып жібердім жақсы ол қылмыс емес қой иә жақсы ыыы тақырыпты таңдаған кезде де енді тақырып шығаруға қиналасыз ба әлде өлеңнің бір шумағынан бір шумағ бір шумағын тақырып қоя қойңызтыныш сол ғой оан тағы өлеңнің өзіне басын қатып тақырыбына екі сағат басын қатып отырса жақсы хабардың аяқталуына санаулы минуттар қалған екен енді бір өлең оқиық иә yes, yes. сонымен әдемілеп бетін қайырып қойып едім оқып берейінші қай парақшадан кешелер түсіп елі, есіме дейтін өлең mm -hmm. балаңа балғын түгелін түстеп түсіндір жеріңді жайлап суыңды кімдер ішіп жүр махамбет көрген ағынды өзен ақжайық абайлар жүрген жидебай еске түсіп жүр өлеңге қосып оралдың мақпал түндерін шағанның бойын сейілдеп қасым жүргенін есіңе сақта сөз білер құрбым бұл маңда қадір мен жұбан дүрлеткен өлең дүрмегін атырау дейді үйшіктің маңын бұл күнде базына жаса жүрекке бір сәт бұлқ үнде жұмакен жүрген меңдекеш жүрген айнала қайрылмай артқа айналып өту мүмкін бе асығып келем жалыны жырдың жандырып шөлімді бассам сарайын жанның қандырып фариза апам нарынның қызыл құмына бір шумақ өлең кеткендей жазып қалдырып гүлдеді жыңғыл саясы салқын топшенгел, маңғыстау деген бауырын құмға тосқан жер қайқылар әңгі қай қайтып салған өлкені төлеген жырға шәмшілер әңгі қосқан жер даламай далам өзіңсің менің жыр бабам құлазыр көңіл естімей қалса қырдан ән мұқағалилар жыр оқып қарасазынан ғана хан тәңгір мүлгіп тыңдаған деппін ғой бір кездері жарайма болса көп рахмет қаламыңыз мұқалмасын сау бол иә денсаулық болын осы кітап саған әкелдім қазір саған сыйлыққ бәрекелді көп рахмет аға демек ыыы сөздік қорды ары қарай жалғастыруға көмектесетін сондай бір кітап ретінде иә көңілге бір бұл енді жаңағы абай жолы сияқты кітап емес жаңағы бетін қайырып қойып оқитын өзің көңіл оққанда оқырсың енді көп рахмет аман болыңыз аға сәті түскен сұхбат болды бүгін сау бол ә, көптеген сұрақтарымыз бар еді көрерменнің де десе де енді де уақыттың ә, таяп қалғаны бізде бәрі бар тек уақыт жоқ қой уақыт жоқ Ұм. аман болыңыз бұйырса екі жылдан кейін жетпіске де таяп қаласыз ы са оа болса құдай ғұмыр беретін болса алдағы жоспарларыңызға мақсаттарыңызға жеткізе берсін деген тілекпен аяқтаймыз сау бол сәті түскен сұхбат үшін көп рахмет қымбатты көрермен эфирде эфирдің тізгінін ары жаңалықтар бөлімі жалғастырады арнадан ауыспаңыздар келесі жүздескенше аман сау болыңыздар